Шашылған күл қоқысты тыю мақсатында іске асқан ғарыштық мониторингтер нәтижесін көрсетуде. Жамбыл облысында тұрмыстық қатты қалдықтар шашылған мекендер азайған дейді мамандар. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, 2022 жылмен салыстырғанда биыл қоқыс тастау дерегі төмендеген көрінеді. Экологиялык мәселе өз өзектілігін шуймаған. Бұл дегеніміз әлі де қоқыспен күрес жалғасуда. Бірақ мамандардың айтуынша, ғарыштық мониторинг арқылы үйілген қоқыс деңгейі төмендепті. Қазіргі таңда осы 31 градус 7 ауданда сүріп келеді. Осы 2 жыл болды. Енді өткен жылмен салыстырғанда енді бұл кішкене болса да енді қоқыс тастайтын жаңағы кездейсоқ орындар азайып келеді. Алайда мынау қоқыс орындары тиісті жаңағы жергілікті атқарушы органдар жаңағы орган жаңағы әкімшілік болмаса да басқа да тиісті органдардың тарапынан өз деңгейінде жаңағы не болмағандықтан алдын алу жұмыстары қазір бәрібір де сол алдыңғы тазаланған орындардан да қайталанып келіп жатыр да сол орындар тасталғандары. Бұл жерде енді жалғыз біреуге жүктеу мүмкін емес, өйткені бұл әр адамның өзіне де байланысты. Экологиялық дағдарысқа жетектеу де, аялап, қорғап ұстау да адамзаттың қолында. Айта кетейік, қазір табиғатты ластап жүрген халыққа айыппұл салынады. Қолыңыздағы қоқысты қоқыс жәшігіне салуға ерініп, жерге тастап, екі есе көп айыппұл арқалап қалудан сақ болыңыз. Тахмина Талипжан, Нұрғадыр Үрімхан, Азамат Бескенов, 77 News.